Құрметті оқырмандар, каналыма қош келдіңіздер. Қазақ тіл каналының дамуына үлес қосып жатқан әрбір жанға алғысым шексіз. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қайырлы таң! Аман болсын отбасыңыз әрдайым, болмасыншы басыңызда еш уайым. Қайырлы таң баршаңызға тілеймін, амандықта жүріңіздер күн сайын. Тағдырдың өткен қабағы жаныңа уайым салады. Басыңнан өткен әрбір сәт өмірдің берген сабағы. Жасаған әрбір ісіңе тәңірдің бар ғой жауабы. Сабырмен сенім біріксе, таусылмас өмір ғажабы. Адал бол, әркез адал бол, біткенше өмір парағы. Айтайын ойдың тереңін, салайын ойға керегін. Алдыма келген ісімнің бұйырған ризығын теремін. Барлығы Алладан келуші, ризықты Алла беруші. Шүкіршілік етуден жалықпа, Аллахым бәрін білуші. Анама да еркеледім, әкеме де еркеледім. Сол қымбат жандар болмаса, өзім жалғыз нетер едім. Болмай тұрма көңіл күйің, түсінемін өмір қиын. Сен еңсеңді түсірмеші, ұсынады өмір сыйын. Кімге керек жылағаның, пенделерден сұрамағын. Тас жүрекке айналған көп, сабақ болар құлағаның. Ей, айтсаңшы, Алланы айт, аты жақсы Құдайды айт. Төрт шариар Мұстафа, мұсқап ашқан ғалымды айт. Тәңірім сөзі бұрханды айт, кәлима Алла Құранды айт. Тәңірім салса аузыңа, жан жолдасың иманды айт. Өмір сүрудің екі заңын білген адам бақытты болар. Бірі не болса соны жей бермей, азығына талғаммен қарайтын жан. Бірі кім болса сонымен дос болмай, айналасындағы достарын жөнімен таңдай білетін адам. Өмір ғой бұл, бірде жеңіл, бірде ауыр, тұра бермес ызғарлы күнде дауыл. Уақыт өзі ақырын көрсетеді, кімнің жақын, кім алыс, кімдер бауыр. Өтірік күліп, жанымда жүріп, жүрекке кіріп, сырымды біліп, ішінен тіліп, кететіндерден сақта Аллам.